Бүгін біз сабақтың заттарына обзор жасайтын боламыз. Распаковка чек деген сияқты. Мен, короче, бірінші классқа көшейін деп жатырмын. Енді қазір обзор жасайтын боламыз. Ернар Малибуға барады, иә, садикке? Иә. Неден алды, сумка алдық. Міне, күшті сумка. Ал шығар, не зат бар екен? Ура! Мындай үлкен. Шығар. Бір, екі, үш, шығар. Міне, Бар достар. екен. Күнделігім. Күнделік бар екен. Значит, үлкен болып тұр. Бірінші зат, сосын кейін Екінші зат. Қалталары мында, қалталары көп, мына жерде, мына жерде нәрсе. Міне, мынандай Пластилин. Пластилин. Пенал. Пенал, мынау жаңа жылға берген пенал ғой бұл. Мынау альбом. 40. Альбом, аха. 40 беттік альбом. 45 ма? Бар, сенде де бар, сенде де бар. Иә, бар ғой сенде. Міне, Мындай еще алдық па мынандай Асокаға? тақта. Мындай алдық па? Иә, алдық қой. Енді мына екінші жерінде. Единорог, әне, мынау өзі, мынау суреті, міне. Мындай Hello Kitty одеяло, міне. Хит болып жатқан Фломастер. Фломастер. И карандаш. Карандаш. Енді мына аяқ. Немесе қазір бар ғой, сен де мынаны, сенікін көрсетейінші қазір. Асоканың цветной картаны орға алу керек еді мындай. Мынаны көрші. Міне, достар, еще бізде мына жақта лабубу бар. Енді мына жақта көрсетеміз. Мына жақта санағыш. Міне, достар, еще тәпішке өшіргіш бар. Тағы да не бар? Ұштағыш. Спилятель. Псибілят, псибілят. Мына жақта пенал, пеналдың ішін көрсетейік. Қайсы пенал мындай? Пенал. Мына жақта да жазып тұр. Күшті екен. Қайсысы? Медикал. Мінекей. Енді мынандай не неше еді? Фломастер әлі тұр ма? Міне, мына жақта жасыл. Мына жақта оранжевый. Иә, оранжевый. Мына жақта қызыл. Давай, давай, давай. Тағы не бар? Мынандай ручка бар. Түрлі түрлі. Қараңыз. Мына қайта істей былай істейсіздер ғой, қатты істесеңіз істелмейді. Баспаңыздар. Телефон ыстық болып бара жатыр. Міне, мынандай клей дәу. Мынандай өшіргіш тағы. Неше өшіргіш бар сенде? Екеу. Үшеу. Ой, екеу. Иә, мынандай күшті қайшы. И пенал. И қазір формамды көрсетеміз. Аның ішінде болды ма заттарың? А, иә, болды. Енді мына сумка. Енді форма. Міне, менің образым. Енді тағы да бір образды көрсетемін. Оппа! Міне, достар. Екінші образ. Екінші образ. Енді үшінші образ күшті. Пук. Міне, мен үшінші образым. Енді всем пока! Мындай. Ернардың заттарына распаковка жасаймыз ба? Давай да. Ұмытып кетіп тұрсыз ғой.